Қайырлы күн достар, бүгін сіздермен осындай өте дәмді молочная девочка тортын жасайтын боламыз. Ол үшін сгущенка мен жұмыртқамызды араластырып аламыз. Бір айналдырып, үстіне үй температурасындағы сары майымызды салып, жақсылап араластырамыз. Бөлек онымен разрыхлительді араластырып аламыз. Сонымен екі массаны бірге миксермен жақсылап араластырып аламыз. Мен формаларды пергаментный бумагаға 24 диаметрде сызып жасап алдым алдын ала бәрін. Сосын дайын массамызды 7 формаға 7-ге бөліп көп шығамыз. Оларды жайып 160 градуста 7-10 минуттай пісіреміз. Енді сіздер өз печкаларыңыздың температурасын байқап жасаңыздар. Кремде мен творожный сыр мен сахарный пудраны бөлек араластырып алдым. Сливкиді бөлек араластырдым. Сливки кішкене қоюланған кезде дайын творожный массаны қосып, екеуін бірге араластырдым. Осындай әдемі крем болып шығады. Ешқандай ірітік болмайды арасында. Сосын дайын қорждарымызға арасына кремдерді жағып, кезек-кезегімен тортты жасап шығамыз. Торттың сыртына менде орап қоятын кольцо болмағаны үшін мен сыртынан крем жағып шықтым айналдыра. Сөйтіп бір түнге холодильникке қалдырдым. Әрлеу жағын енді әркім өз қалауынша әрлесе болады. Мен ертесіне алып кремге кішкене краситель қосып, осылай жасап шықтым, әрлеп шықтым. Сіздер вафельный крошкамен де әрлесеңіздер болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, каналыма тіркеліп лайк басыңыздар. Рахмет.